Баршаңызға сәлем, менің атым Саят, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бұрыннан бері осы YouTubeқа бір контент жасаймын деп армандап жүр едім. Және де осы YouTube каналыма бастауға екі себеп болды. Біріншісі, осы арманды алыстатпа деген ой бойынша, әзірге камераға дұрыс түсіру, жарық қою деген сияқты заттарды білмесем де, YouTubeқа бір нәрсе түсіруді бастап кеттім. Және де екіншіден, осының барлығын үйренудің ең дұрыс жолы оны істеп бастау деп ойлап, бір нәрселер түсіре бастадық. Және де осы жылдың басынан бастап Notion деген өте жақсы программаны қолдана бастадым. Егер соны үйренгілеріңіз келсе, каналға жазылыңыздар, лайк қойыңыздар. Алда көптеген пайдалы туториалдар шығатын болады.